Сәлеметсіңдер ме, құрметті оқушылар? Бүгін біз қозғалыстың орташа жылдамдығына арналған есептерді шығаратын боламыз. Қазір мен оқулықтан осы екі оқулық бойынша да есептер көрсететін боламын. В және С деңгейдің есептерін. А деңгейді шығармаймыз. Бірінші есеп бізде 1187 есеп. Алдыменен есепті шығарып білу үшін осы тақырыпты меңгеруге бізге қандай формула қажет, соны біліп алайық. Қозғалыс жылдамдық уақыт бойынша біз білеміз, бастауыштан білеміз, В, С, Т 3 белгілеулері бойынша біз В жылдамдықтың формуласы S бөлінген Т, яғни жүрілген жолды уақытқа бөлсек, берілген жылдамдығымыз шығады. Ал осы теңдіктен уақытты табатын болсақ, онда S-ті бөлеміз В-ға, яғни жолды жылдамдыққа бөлеміз. Ал жолды табу үшін онда жылдамдық пен уақытты көбейтеміз. Мінекей, осы үш формуланың негізінде біз қозғалыстың орташа жылдамдығын анықтауымызға дайындық формулалары. Ал қозғалысының орташа жылдамдығын табуға арналған формуланы қазір мен сіздерге ұсынатын боламын. Бұл орташа жылдамдық деген қандай мақсатқа пайдаланылады? Мысалы, берілген жол бізде айталық. Мінекей, мынандай жол болса, осы жолдың ұзындығында белгілі бір, мысалы, мына жердегі 100 километрге оның жүрген уақыты 3 сағатта жүруі мүмкін. Келесі 200 километрді ол жарты сағатта жүруі мүмкін. Жылдамдығын асырақ қолданып отыр. Ал келесі 400 километрді тағы да бір 2 сағатта не 3 сағатта жүруі мүмкін. Осы аралықтар бойынша орташа жылдамдықты анықтауға арналады. Ол үшін мен қазір мына формуланы ұсынамын. В орташа жылдамдық тең, мінекей мына бөліктерді айтып отырмыз ғой. Мысалы, мына жер S1, S2, S3 болатын болса, S1 плюс S2 плюс S3 бөлімдеріне соған сәйкесті Т1 плюс Т2 және Т3 мінекей. Бөліктегі аралықтағы ұзындықтарды сол жолды жүруге кеткен уақыттардың қосылысына бөлуіміз керек. Қазір оқулығымыздан 1187 есеп. Велосипедші 12 км сағат жылдамдықпен 2 сағат жүрді. Демек, бізде В1 деп қоямыз, 12 км сағат. Т1 тең 2 сағат. Яғни осы мынандай 12 км сағат жылдамдықпен 2 сағат жүреді. 10 км сағат жылдамдықпен 1 сағат жүреді. В2 10 км, яғни жылдамдығын азайтады. Сол кезде ол Т2 1 сағат жүреді екен. Есеп бізден сұрап отыр, көрсетілген уақыттағы велосипедші қозғалысының орташа жылдамдығын анықтаңдар дейді. Бізде енді екі бөлік қой, жаңағыда 3 бөлік емес, екі бөлік бойынша формула біз В орташа жылдамдық тең S1 қосу S2 бөлінген Т1 плюс Т2. Біздің жағдайымызда Т1 бар, Т2 бар, бірақ S1 де жоқ, S2 жоқ. S1 мен S2-ні мінекей мына формула бойынша табамыз. Олай болатын болса, S1-ді тауып алайық. S1 тең, В-ны көбейтеміз Т-ға, яғни 12-ні көбейтеміз 2-ге. 24 километр. Бұл бірінші жүрілген жол. S2 тең, 10 көбейту 1, 10 километр. Демек, жаңағы алып отырған жолымыздың ұзындығы 24, мынада екі бөлікке бөлініп қалады екен, 24 километр екен бір жағы, екінші жағы 10 километр екен. 24 километрді ол 2 сағатта жүреді, ал 10 километрді 1 сағатта жүріп отыр. Орташа жылдамдықты табамыз. В орташа тең, бөлшек S1 24, S2 10 бөлеміз Т1 қосу Т2. Біреу 2-ге, біреу 1-ге тең. Олай болатын болса, бізде 24-ке 10 қоссақ 34 болады. 34-ті бөлеміз 3-ке тең. 3-тен 34 деген бізде бөлшек шықты. Немесе араласын айналдырсақ 11 бүтін 3-тен 1. Яғни жауап орташа жылдамдығы 11 бүтін 3-тен 1 километр сағат
болады екен. Мына жағдайдағы есептің жауабы осындай. Келесі есепті, осының екіншісі дәл осындай, тек мәндерінде мына жол емес, уақытты табу керек ол жағдайда. Екінші С деңгейден 1189 есеп. Пойыз 100 км жолды 1,3-2 сағат жүрді дейді. Яғни S1 тең 100 км, Т1 1,3-2 сағат. Жолдың екінші бөлігіндегі жылдамдығын 5 км сағатқа арттырып, осы бөлікті 1 сағатта жүрді дейді. Жолдың екінші бөлігі. Мінекей, мына жердегі жол, мына жерге 100 деп жазсақ, мінекей 100 км болып тұр екен. S1, бұны Т1 сағат, мына жерге Т1-ның мәнін қойып қояйық, 1,3-2 сағат. Жылдамдығын 5 км сағатқа арттыр дейді. Ал біз мына жерден жылдамдықты табуымыз керекпіз. Өйткені қазір біз мына екінші аралықтың жолын табу, қаншалықты жол табу үшін мынаны V1 мен Т1 арқылы V1 жылдамдықты тауып алайық. V1 табу үшін 100-ді бөлеміз 1,3-2-ге. 1,3-2-ні бұрыс бөлшекті араласаны бұрыс бөлшекке айналдырсақ 3-5 болады. 100-ді 3-5-ге бөлу деген сөз, 100-ді бөлеміз 3-5-ге, немесе 100 көбейту 5-3. 100 бен 5 қысқарады 20 тең 60. Бұл 60 км сағат мына бірінші аралықта жүрген жылдамдығы. Екінші аралықта дейді, ол 5 км сағатқа арттырады дейді. Сонда V2-ның шамасы тең болады 60-қа қосамыз 5-ті. 5 км-ге арттырып отыр ғой. Демек 65 км сағат болады. Екінші аралықтағы жылдамдығы 65 км сағат. Осы аралықты ол 1 сағатта жүрді дейді. Т2 тең 1 сағат. Мына аралықты 1 сағатта жүрсе, онда ол екінші аралық бізде 65 км болған. Мына жүргенде біз 65 км деп қояйық. Бұны жүрген уақыт 1 сағат. Үшінші аралықты және ұзындығы 140 км болатын үшінші аралықты, үшінші аралық 140 км екен. Үшінші аралық бізде 140 км. Осы аралықты S3 деп қояйық. 140 км. Осы аралықты 60 км сағат жылдамдықпен жүрді дейді. V3 тең 60 км сағат жылдамдық. Енді не жоқ бізде? Уақыт жоқ қой. Т3-ті табуымыз керек. Т3-ті табу үшін 140-ті бөлеміз 60-ға. Нөлдер кетеді. 14 пен 6-ны тағы қысқартып жіберейік. 2-ге 3, 7. Тең 3-7 сағат. Мына аралық бізде 3-7 сағат немесе 2,3-1 сағат. Мінекей біздің аралықтарымыз анық көрінді. 100 км, 65 км, 140 км. Әр қайсының сағаттары көрініп тұр. Онда орташа жылдамдықты есептей беруге болады. 100 қосу 65 қосамыз 140. Бөлеміз сағаттарға 1,3-2 бұрыс бөлшекке айналдырып жіберейік. Бірден 3-5 плюс 1 сағат және плюс 3-7 сағат. Тең алымдарын қосайық. 100-ге 140 қоссақ 240, 240-65 қоссақ 305 болып тұр. Бөлімін қарайық. 3-5-ке 3-7-ні қоссақ 3-12 болады. Ол 4 дегенді білдіреді ғой. 4-ге 1-ді қоссақ 5. Әр қарай 305-ті 5-ке бөлсек 61 шығады. Демек, жауабы орташа жылдамдық 61 км сағат екен. Қазір енді біз келесі оқулығымыздан есептер шығаратын боламыз. Келесі есебіміз мына оқулығымыздан болады. Номері 1202 есеп. Велосипедші 13,6 км сағат жылдамдықпен 1,5 сағат тас жолмен жүрді дейді. Яғни S емес бізде V1 екен. V1 тең 13,6 км сағат жылдамдықпенен Т1 сағаттың уақыты 1,5 сағат жүреді.
келесі 0,2 сағат демалады дейді. Яғни екінші Т2 0,2 сағат демалады. Демалған кезде ол жүрмейді, яғни жылдамдығы да жоқ, ол ара қашықтықта жоқ. Демек, біз былай жасаймыз. V2 де 0-ге тең, S2 де 0-ге тең деп аламыз. Ол тұр, демалып тұр. Келесі аралық, үшінші аралықта 9,8 км сағат жылдамдықпен 0,, ол V3 болады. Енді бізде 9,8 км сағат жылдамдықпенен 0,5 сағат қара жолмен жүрді. Т3 тең 0,5 сағат. Бізде осы велосипедшінің орташа жылдамдығын сұрап отыр. Ал орташа жылдамдық табу үшін бізге S пенен Т керек. Т1 бар, Т2 бар, Т3 бар. Енді S2 дайын тұр. S1-ді табу керек және S3-ті табу керек. Есептейміз қазір. Бірінші S1-ді табайық. S1-ді табу үшін 13,6-ны көбейтеміз 1,5-ге. S2 дайын тұр. S3-ті табу үшін 9,8-ге көбейтеміз 0,5-ті. S1-мізді есептесек 20,4 болады. 9,8 0,5-ге көбейтсек 4,9. Қазір V орташа жылдамдықты есептейік. S1-ді жазамыз. 20,4 қосу 4,9 қосу S2 бізде 0 жоқ қой. Келесі уақыттарды қосамыз енді 1,5 плюс 0,2 және 0,5 тең 25,3 2,2. Енді 25,3-ті 2,2-ге бөлеміз 11,5. Демек, жауабы орташа жылдамдық 11,5 км сағат екен. Келесі есеп С деңгейдегі 1211 есеп. Мәшине жолды 3 сағат жүрді дейді. Ол бірінші сағатта 54 км. Яғни мынандай сызықпен көрсетіп қояқшы. 3 сағат жүрген жолда бірінші сағатта 54 км. Мына жердегі арашық 54 км жүрген. Екінші сағатта, мына 1 сағаттағы жүргені. Екінші тағы да 1 сағат қой уже екінші сағатта. 1 сағатта одан 1,5 есе артық жол жүрді дейді. Демек, 54-ті көбейтеміз 1,5-ге. Сол мына жердегі жүрген жол сол өлшемге тең болады. Екінші аралық. Үшінші аралық екінші сағатта жүрген жолдың 0,8-ін жүрді. Яғни біз S1-міз жазып қоямыз. 54 км. S2-ні табамыз қазір. S2-ні табу үшін 54 көбейтеміз. 1,5-ге ғой, мына жерге 1,5-ге көбейтеміз. Сол кезде бізде шығады 81. S3-ті табамыз. S3 дейді. Мына екінші аралықтағы жолдың 0,8-ін құрайды дейді. Демек, S3-ті табу үшін 81-ді көбейтеміз 0,8-ге. Бізде сонда 64,8 шықты. Демек, 3 аралықта 54 км, мына жерде 81 км, 54-81, үшінші аралық 64,8 км. Уақыттары бәрінде де 1 сағаттан, яғни барлық жолға кеткен уақыт 3 сағат қой, әрқайсына 1-1 сағаттан. В орташа жылдамдық тең, бірінші аралық 54, қосамыз 81, қосамыз 64,8 бөлеміз. Енді үшеуін қосқанда 1 қосу 1 ғой енді. 3-ке тең. Демек, бізге үшеуін қосқанда 199,8 шығады. Ал оны 3-ке бөлеміз 66,6 шығады. Демек, есептің жауабы 66,6
км/сағат орташа жылдамдықтың шамасы екен. Мінекей, құрметті оқушылар, осымен біздің сабағымыз аяқталды. Біздің келесі сабақтарымызды жіберіп алмас үшін арнаға тіркеліп, өздерінің пікірлеріңді қалдырыңдар және қоңыраушаны басуды ұмытпаймыз.